Достар, бүгін біз Новый шыққан мороженое. Сәлем, достар! Бүгін біз новыйдан шыққан мынандай мороженыйның дәмін көретін боламыз. Дана, әдемі, сенде персик қой деймін, иә? Персик. Данада жүзім. Ал қазір дәмін көретін боламыз, иә? Бірінші мынандай крышкасын ашамыз. Ашыңдар енді. Тоқта, тоқта. А, былай астынан ұстап тұрады ғой деймін. Мә, қалай ашылу керек екенін білмей жатырмық қой, достар. Папа пьет. Тоқта, қазір мен көмектесемін. Қайсысы? Иісі күшті екен, иә? Вау! Ал дәмін көріңдер. Бісміллә. Айдека, сен бер енді. Күшті ма дәмі? Басқа нелерге, балмұздақтарға қарағанда ерекшелігі не екен, әдемі? Мама. Қандай өзгеше дәм? Балмұздақ. Дәм балмұздақ па? Саған ше, Дана? Дәмі. Йогурт. Баба, йогурт. Баба. Тәтті бір нәрсені шығады, иә? Қайсы? Менге йогурт. Дана, сенікінің вообще дәмі басқаша ғой. М? Менге йогурт. Йогурт. Ұнады ма? Қатты ұнап тұр ғой. Мен өзім соны асымыз көп болған, соны уже 2 сағаттан йогурт сияқты. Так, yes. Дәм басқаша екен әдемі айтқанда. Дананікі де дәм басқаша екен. Достар, біздің каналға жазылып, «Дана, Әдемі» деп жазып кетіңіздер. Бізде үлкен қатты перерыв болды, себебі жұмыстан қолымыз тимей кетті, иә? Алдағы уақытта новый видеолар шығады, бізбен бірге болыңыздар. Всем пока! Аттар бұлардан көріп қаша ма екен или бұлар? Абайлаңдар! Опасно? Мен бірінші рет мына жерде. Иә, күшті. Ана Аққайыңға барып айқайлайтын едік, «Аққайың» деп. Күшті жүгіріп жүр ғой. Ау, жүр дейді. Кім бірінші? Уа! Бар, жүгір, ойнап келіңдер. Неге тынбай тұрған, мен бай айналып келемін. Жоқ, олай айналмай қойшы, опасный ана жақ.